Өңір жаңалықтарым. Жаңа жылдан бастап сауда орталықтары мен базарларда киім сататын барлық жеке кәсіпкерлер онлайн тәртіпте бақылау кассалық аппараттарын қолдануға тиіс болады. 2019 жылдың 1-ші қаңтарынан бастап салық заңнамасына енгізілген түзетулер мен толықтырулар күшіне енді. Бұл қадам салық жүйесіндегі ашықтық пен міндетті төлемдердің мемлекеттік бюджетке түсуін қамтамасыз етеді. Толығырақ келесі бейнематериалда. 2019 жылы жеке кәсіпкерлер үшін жаңа ереже енгізіледі. Атап айтсақ, онлайн тәртіпте жұмыс жасайтын бақылау кассалық аппараттар қойылады. Айта кетерлігі, бұрын ол сауда-саттықтың 10 түріне ғана, сондай-ақ алкогольдік өнімдерді көтерме және бөлшек саудалау мен жанар жағармай сатуға қатысты болатын. Енді қаржы министрінің бұйрығына сәйкес оларға кәсіпкерлік қызметтің 17 түрі қосылады. Оның ішінде қаламызда әлдеқайда кең таралғандары бар. То есть это торговля одеждой. Фармацевтическая деятельность, торговля. Яғни бұл киім-кешек, фармацевтикалық қызмет, көлік бөлшектерін сату, зергерлік бұйымдар, техникалық қызмет көрсету станциялары. Бұл қаламызда дамыған негізгі қызмет түрлері. Мемлекеттік қазынаға түсетін міндетті төлемдердің ашықтығын қамтамасыз етуге бағытталған жаңа ереже ашық базарларда өз қызметтерін жүргізіп тұрған жеке кәсіпкерлерге де қатысты. С 1 января 2019 года. 2019 жылдың 1-ші қаңтарынан бастап базарларда ашық жерлерде қызметін жүргізетіндер онлайн касса аппараттарын қолдануға тиіс болады. Яғни бізде жылдың соңына дейін 2 аптадай уақыт қалды. Аталмыш салық төлеушілер бақылау кассалық аппараттарын ұстаулары тиіс. Бұл жеңілдетілген декларация негізінде арнайы салық тәртібін қолданатын шағын кәсіпкерлікке қатысты. Міндетті төлемдерді ақпараттандыру жүйесі салық салу механизмін жетілдіруге мүмкіндік береді. Бұл туралы ұлт жоспары 100 қадамда айтылған. 2019 жылдың 1-ші қаңтарына бастап, барлық қосымша құн салығын төлеушілер есеп шот фактураларын тек электронды түрде жазғызып алуға міндетті болады. Бүгінде қаламыздағы мемлекеттік кірістер бойынша басқармада 1159 қосымша құн салығын төлеуші тіркелген. Оның 993-і ғана ақпараттық жүйенің электронды шот фактурасында бар. Жауапты орган қызметкерлерінің айтуынша, ақпараттық жүйеге тіркелу оңай. Для этого необходимо получить криптографический ключ. Ол үшін криптографиялық кілт пен ұлттық куәландырушы сертификат алу қажет. Бұл халыққа қызмет көрсету орталығында жүргізіледі. Аталмыш кілтті алған салық төлеуші электронды түрде қосымша тіркеуден өте алады. Мемлекеттік кірістер басқармасына келмей-ақ тіркеліп, өз қызметтерін жүзеге асыра береді. Семей қаласы бойынша мемлекеттік кірістер басқармасының қызметкерлері 1-ші қаңтардан бастап өзге үлгіде жазылған барлық есеп фактурасының салық кодексінің нормаларын бұзатындығын айтады. Ол үшін әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодекстің 280-ші бабына сәйкес жауапкершілік қарастырылған. Эльмира Жүсінбекқызы, Елжан Мағзұмов, Семей, телеарнасы.